Хей, ю, баршаларыңызға сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Снингви, және достар, сұрайтын сен скині не болып қалды? Қысқаша айтқанда, достар, мен ана скин че-то кетчуп түсіп кетті и оны химчисткаға апардым. Ал сіздер білесіздер, киімнен кетчупті қалай алуға қиын. Иә, достар, білетін шығарсыздар. Жатсың. Кешірім. Және, достар, мен ютубтан кетпеймін. Себебі неге дейтін шығарсыздар. Сіздер ең жылы сөздер жазып кетіңіздер комментарий. Қалай жылы сөз? Жоқ, кетпе, кетпе, сен неге кетесің? Мен білемін, бәріне актив түсіп кетті. Достар, кешіріңіздер, если мазақ ретінде айтып тұрған жоқпын. Мен өзім даусым сондай грубый, если что. Ха-ха-ха. Қысқаша айтқанда, достар, мен осы үйді сатып алдым және, достар, мен білмеппін мен ютубта біреуге керек екенін. Және сіздерді жақсы көремін ше, подписчиктер. Мен анандай деп ойлай қалмаңыздар. Иә. Жарайды, қысқаша айтқанда, достар, мен осы үйді сатып алдым. Сіздер білмейсіздер, қанша изумруд кетіп қалды. Ол мен қысқаша копить етіп жүрген изумрудтардың бәрі кетіп қалды. И бірақ та осы үйді сатып алуға тура келді, достар. Мында бәрі, іші дизайн бәрі бар. Сундуктың ішінде түк те жоқ, достар. Иә, сундуктың ішінде түк те жоқ. Ең бастысы әйтпесе. Жарайды, достар. Ал, достар, кешіріңіздер, ыңғайсыз болып кетті. Ал, достар, мында гүл бар екен, и сырттарында да тоже гүл, бірақ та че-то мында бір гүл жетіспейді қой. Достар, ну-ка, біз бір а не не гүлдер көріп тұрмын, достар. Қазір тездетіп гүлді апарып қоя салайық анда. Сіздер ойламаңыздар, мен уақыт созып тұрмын деп, жай уақыт созып тұрмын деп айтып қоясың. Так, достар, ал мынаны, кажется, осы жерге қойып қоямыз, достар, и болды, как раз дизайн сәні болып тұр. И болды ма? О, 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 хо, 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 айтпақшы, мында бәрі болып жатқан қойылым. Иә, достар, кешіріңіздер. Так, достар, және мында картинка бар екен. Мына екі, бұл екі картинка, сурет, бұл өте қымбат суреттердің бірі ғой, достар. А, жоқ, міне, мынау ең қымбаты, анау екеуі просто дешевка келген шығар. Мә, достар, коверлар өте әдемі. Достар, мен сенбеймін, мен шынымен мынаны сатып алдым ба? Достар, қазір анда пустой болатын шығар. Базар жоқ, достар. Мә, мына жердің дизайн. Жоқ, достар, мына бастысы емес, мында изеритовый броня, достар. Броня, достар, елестетіңіздер. Броня, қылыш, маған керегі жоқ енді мына екі босқа сатып алған. Менде мынандай әдемі изеритовый қылыштар бар, достар, бірақ та алсайық, бұл да керек болады маған. Ә, достар, үстімізге киіп көрейік, ну-ка, достар. Әрине, мен бірінші рет изеритовый броня киіп тұрмын, достар. Иә, достар, изеритовый броня өте қымбат, ал сатып алайын десең, оның бағасы да өте қымбат. Ал оны тауып алайын десең, өте тым көп ұзақ уақыт кетеді. И және бірінші рет өзім киіп көрдім, достар, бұл просто керемет. Мына еще неше түрлі сундуктар, достар, бұның дизайн еще алмазный. Бұл, достар, шапалаққа тұрады. Шапалақ, шапалақ. Жоқ, беттен емес, жай прикол ғой. Енді, достар, сенбес көзіме өзім сенбеймін. Мен мынандай, мынандай, мынандай сырты кішкентай болғанымен, асты үлкен екен, достар. Мен сенбеймін, что осыны үйді сатып алдым. Е, сенбесең, маған берсаңшы үйді. Кет бар, житель жоқ саған. Айтпақшы, жительдердің бәрі қайда, е? Мұнда житель, бірде бір житель көрген жоқ. А, тағы отпускқа кеткен шығар, достар. А, шошқа, блин. А, шошқа, кет бір, кеттің, шошқа. Так, және, достар, А, а, дизайн өте екен, бірақ та, е, достар, мына үсті пустой ма сонда? Тоқтаңыздар, достар, ішінің үстінде түк жоқ. Тоқтаңыздар, мында орын бар шығар енді, себебі мынау енді, иә, білгенмін, мында түк те жоқ екен, достар. Ну-ка, дұрыстап қарап көрейік. Так, тағы бір нәрсе сындырып көрейік, достар. Так, достар, мында түк те жоқ сияқты ғой, мында мүлдем түк те жоқ сияқты. Және мынаны да сындырып алайық, достар. Әрине, мында че-то, ей, а, міне, достар, ойлап қалдым, неужели бұл? Так, тоқтаңыздар. Так, иә, достар, мында түк те жоқ екен. Осы жерге мен мүмкін заттар қосамын, иә, достар. Так, ал енді қалпына келтірейік қалай тұрған. Ну, достар, ей, кешіріңіздер, кейбіреулеріңіз ренжіп қалған шығарсыздар мен Ютубтан кеттім деп. Бірақ та енді актив көтерілмей қойды ғой, достар. Және саған рахмет, братишка, сенімен типа шабыттандыра алдың, иә. Ну, бәрілеріңізге рахмет деймін. Жарайды, достар, ал енді мен өз үйімде тұрамын. Прикиньте, достар, мен байқамаппын, мұнда н деп тұр. Наяқ деген наяқ бар ғой, наяқ, наяқ деп қой. Жарайды, достар, и және, достар, мында топор әлі. Так, достар, бірақ та мынау онша дизайнға сәйкес емес мынау үй. Ну, жарайды. Айтпақшы, достар, мен ана жақтан бункер тауып алдым емес па? И сол бункер, білесіздер ме, не болып қалды ол сол бункерға? Ол бункерді әкім бар ғой, әкім, біздің әкім, иә, ішінен изумруд, алтын, бәрін алған жоқ. Жай алған жоқ, түк те істеген жоқ, достар. Жай мен жарайды, қалжыңдаймын, достар. Жарайды, достар, сіздермен болған мен, Стинг. Және арнаға тіркеліңіздер, лайктарыңызды басыңыздар. Және, достар, барлықтарыңызға сау болыңыздар. Ло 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 ло. А, айтпақшы, достар, ұмытып кеттім. Давайте, достар, өтінемін, көмектесіңіздерші маған 400 подписчикка жиналуға. Иә, достар, көмектесіңіздерші. 400, 400, еще үстіне 100 подписчик қосылу керек. Білемін, достар, бұл мүмкін емес. Тоқтай, и так та мүмкін емес. Мен бір 400-ге жетемін, бір жылдан кейін жететін сияқтымын, өйткені мен активіме қарасақ, достар. Иә, достар, че то видеоны тым ұзаққа созып жібердім, еще смысл жоқ болып тұр. Жарайды, достар, сіздермен болған мен, Сникпи. Және арнаға тіркеліңіздер и және лайктарыңызды басыңыздар. Және барлықтарыңызға сау болыңыздар. Прикол, жай прикол.